Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін біз кішкене тандыр нан дайындайтын боламыз. Ол үшін маған жылы сүт, жылы су, ашытқы, қант, тұз, қаймақ қажет болады. Барлығын жақсылап араластырып аламыз да, електен ұнды өткізу арқылы қамыр илейтін боламыз. Достар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Егер де осы менің рецептім бойынша осындай кішкене тандыр нан дайындайтын болсаңыздар, қалай шыққаны туралы пікір жазып қалдырып кетіңіздер. Қамырымызды илеп болып қалған кезде осылайша сұйық майды құйып, қамырды одан сайын бастырып илейтін боламыз. Қолымызды майлау арқылы қамырымызды бастырамыз. Енді біз қамырымызды ашығанша 2 сағатқа қойып қоямыз. Қамырымыз ашығаннан кейін осындай кішкене бөліктерге бөліп, барлығын орналастырамыз. Егер де осындай әр бөлігін өлшесеңіздер де болады, бірақ мен өлшемей көз көлемі бойынша алдым. Егер де сатарман етіп пісіретін болсаңыздар, онда міндетті түрде өлшеңіздер. Осындай табаға орналастырып, барлығын ортасын кішкене бастыру арқылы дайындаймыз. Ортасы жұқа болып, қатты болып қалады деп ойламаңыздар. Қазір көтеріліп, жұмсақ болып піседі. Енді жұмыртқаның сарысын қамырдың бетіне жағып шығамыз да күнжіт себеміз. Енді пешімізде 45-50 минуттай пісіріп алатын боламыз. Әр пеште әртүрлі піседі. Мінекей достар, біздің кішкене тандыр нандарымыз дайын болды. Өте жұмсақ, өте дәмді болып шықты. Сіздер де үйде осылай дайындаңыздар. Ас болсын.